Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге Карс KZ и және бұл менің жаңа видеом. Көріп тұрғандарыңдай, мен Майнкрафтқа кірмегелі бір ай ма болып қалды. Ал жарайды, видео түсірмегелі көп болып кетті ғой Майнкрафттан да. Жарайды, мен ауылыма кірейінші. Мен жаққа өзі ауылымда не болды екен, қызық болып тұр. Жарайды, достар, ауылыма кіргенге дейін сендер лайк басып, подписаться етіп, колокольчикті басып кетіңдер. Сонда мен жаңа видеоларымды өткізе алмайсыңдар. Кейін 100 подписчикке шейін жеткізіп тастайық, аз қалды. Жарайды, мен кірейінші тез. А так кірмегелі көп болып кетті ғой. Неғып видео шықпады десеңдер, менің уақытым болмады. И және тоқтайшы, тоқтаңдаршы, мына менің үйім емес қой. Тоқта, мен қаяқтан? Не дейді? Неге мен кузнецадамын? Менің үйім анау ғой. Ютубқа ауысқаны. Тоқтаңдаршы. Тоқта, тоқта, анау почтальон ба или? Ой, анау полиция ма? Полиция сияқты ғой. Түсінбедім. Неғып мен кузнецада жүрмін? Мынау сандықта. Сандықта менің заттарым тұр. Болмайды, мынау мэрге барайыншы мен. Йо, мына жерде полициялар да жүр ғой менің үйімде. Бір бәле тауып алған ба? О, балдарям жүр ғой мына жерде. Қызық екен ғой полицияларда. Балдарын көтеріп келген. Мэрдің үйі осы ғой. Есігі ашық тұр. Әдетте жабылып тұрады. О, міне мэр. Ей, мэр, қалайсыз десей? Қалайсың, Еркебұлан? Неге мен неғып кузницада, мен неғып кузницада тұрмын? Үйім, бүкіл заттарым кузницада тұр ғой. Енді сол сенің үйің ғой. В смысле менің үйім? Мен мынау ғой менің үйім. Дәу үлкен болып тұрған. Ол жерде полициялар енді өзінің бөлімшесі құрмақшы екен. Сол себепті сені сол жерге көшірдік. В смысле көшірдік? Мен ол жер кузницада тұрмын, мына жер кішкентай ғой. Вообще кішкентай ғой ана жер. Болмайды, мен ұяқта тұрмаймын, мен айтамын полицияларға. Ема, полициялар соған бола келген. Мен сонда менің үйімнің орны бөлім, өзінің полициялық бөлімшесін құрайын деген ба? Құр бар, е? Мен өзім үйімді алам. Ема, бірде бір затым жоқ қой. Жарайды, мен қылышымды алайын да, мына полицияның бәрін қуып шығаруым керек мен. Бұл бірақ түрмеге түсемін ғой кейін. Кейін ешнәрсе бір түрлі көрініп отқан жоқ па? Осынша шетел қаяқтан келді? Сендер кімсіңдер? Е? Е? Сендер ма менің үйімнің орнына бөлімше құрайын деп отқан? Менше кетіп қалды. Е, неғып сендер менің үйімнің орнына бөлімше құрайын деп отырсыңдар? Зорсыңдар ма? А? Өлтіріп тастаймын ғой любойыңды. Құр бар, е. Менің үйім бұл. Мен заявка тастаймын, е. Жалоба тастаймын. Сонда көреміз сендерді. Менің үйім, е, менің үйім бұл. Е, неше күннен кейін кетесіңдер біздің ауылдан? Тезірек кетсеңдерші. Ой, бля, қазір мен сотта жүрмесе болды. Жарайды. Ең соңында кузница менің үйім ба не? А? Жаман көремін осындай кузницаларды. Қысылып қалған. Мынау ғой біздің кузнецамыз. Осы ғой үйі. Біздің кузнеціміздің үйі осы, ауқат істейді. Жарайды, братан, кейін келесің, мен көшіп кеткеннен кейін, жарай ма? Сен қазірше басқа үйде ма, жақындарыңның үйінде тұрып тұр. Бар, кете ғой. Кет, кет, кет. Менің үйім енді бұл. Құр бар. Жарайды, отырайыншы. О, неғып келдің? Менің компьютерім бұл. Ойнамайсыңдар. Құры, құры, есік жауып кетсең болады екен ғой. Құры біл. Шетелдер ешқашан адам болмайды. Жарайды, компьютерде не болып жатыр, каналымда не болып жатыр? А? Да ну! 94 подписчик дей ма? Қай уақытта жинап үлгердіңдер? О, атасын басы. Ема, достар, 94 подписчик қой мына жерде. Молодец, мен 70-ке жетпедік деп жүрмін ғой мен. Жарайды, енді тез-тез 100-ге жеткізіп тастайық, сонда мен не істесем болады 100 подписчик жеткенде. Стрим жасайын ба, әлде жаңа сериал түсірейін ба? Стрим жасағаным дұрыс шығар, а? Енді не дейміз? Кузница менің жаңа үйім. Жап-жаңа қисық үй. Өз барлық ютуберлер осы жерде тұрады ғой. Жоқ, неге мен осы жерде тұруым керек? Менің үйім мынау ғой. Жарайды, енді шыдау керек енді. Неме дейсіңдер маған? Тем более екі печка мына жақта тұр, ал мына жақта екі печка тұр. Малайт қыл жерде осындар ше. Жарайды, қойыңдаршы. Ойбой, кроватым қаяқтан келген, а? Бұндай емес сияқты ғой. Мұндай шторалар пайда болған ба, или обновление ма? Айтпақшы, достар, мен жақында обновление қылатын болдым Майнкрафтты, сонда жаңа модтарды қосып аламын өзіме. Кейін сөйтіп видео түсіру оңайырақ болады, және қызығырақ болады. Жарайды, ауылға кеме келіп көп болып кетті ғой, айланайықшы біраз. Мына біздің бұл біздің колодец. Құдық деген. Полициялар неге жүргенін біліп алдық. Почтальонға ұқсайды екен, шын кетсе. Мына үйде 2 жыл бұрын есік жоқ еді, әлі жоқ қой мына жерде. Мына үйде жер шығып жатыр, доска қоймаған. Осыларға жәрдем беру керек еді. Құр жер бұл. Ал сен сат жіберген болса, тоқташы. Қаншаға сатқан айтпақшы, мен ақшаларым ғой. Егер бұлар сатқан болса. Айтпақшы. Жарайды, ертең сұраймын, қазір күн батты ғой уже. Мен бапты үйіме барайын да тамақтанайын. Құры менің үйім. Ақыры осыны беріп қойдыңдар ғой. Құры. Кірмейсіңдер. Жарайды, достар, осымен видео аяқталды. Егер видео ұнаған болса, лайк басыңдар, подписаться етіңдер и және колокольчикті басып кетіңдер. Кейінгі видео ертерек шығаруға тырысамын.